Армысыз көрермен, студияда Сабина Ақтөре қызы. Болжам бойынша мамыр айының бірінші демалыс күндерінде күн ашық болады. Күндізгі уақытта термометрлердің бағандары плюс 24 градусқа дейін көтеріледі. Түнде термометрлердің бағандары плюс 4, плюс 8 градусқа дейін төмендейді. Шығыс жел 10 метр секундына. Атмосфералық қысым 720 миллиметр сынап бағанасы. 5-ші арна телекомпаниясы сіздерді ұлы мереке жеңіс күнімен құттықтайды. 9 мамыр жеңіс күні. Ең қымбатты, қуанышты да қайғылы, мәртебелі мейрам. Халқымыздың ерлігі мен даңқының жарқын көрінісі болып табылады. Баршаңыздың дендеріңізге саулық, шаңырақтарыңызға шаттық, бақ пен береке тілейміз. Келесі аптада сыртқы киімді шешуге болады. Синоптиктер 28 градусқа дейін жылуды күтуде. Аптаның ортасынан бастап бұлтты ауа райы күтілуде. Күндіз ауа температурасы плюс 14-тен плюс 26 градусқа дейін. Түнде плюс 10 градусқа дейін көтеріледі. Батыс өткелімен шығыс жел 9 метр секундына жылдамдықпен, кей жерлерде екпіні 13 метр секундына дейін. Атмосфералық қысымның орташа көрсеткіші 715 миллиметр сынап бағанасы. 5-ші арна телеарнасы сізге кез келген ауа райында жақсы демалыс пен жақсы көңіл күй тілейді. 5-ші арнамен бірге болыңыз.